Мұнай бағасы одан сайын құлдырап барады. Бүгін қара алтынның құны соңғы 6 жылдағы ең төменгі тарихи көрсеткішке дейін арзандады. Тіпті мұнай бағасы тұрақты қалпынан мызғымастай көрінген елдердің өзінде кеми бастады. Канаданың ең ірі мұнай өңдеуші компанияларының бірі қызметкерлер саны мен қаржы көлемін қысқартуға кірісті. Қара алтынға қатысты мәселенің түйінін тілшіміз тарқатады. Канаданың ең ірі мұнай өңдеуші компанияларының бірі Sanor Energy 1000 қызметкерін жұмыстан шығаратын жария етті. Бұдан басқа аталған кәсіпорын 2015 жылға арналған 1 миллиард доллар қаржысын қысқартуға мәжбүр. Оның үстіне кадрлар санын азайту еншілес мекемелерден басқа компанияның бас кеңсесінде де жүргізіледі. Осылайша қазір кәсіпорында жұмыс істейтін 14 мыңға жуық адамның басына қара бұлт үйіріліп тұр. Өткен жылдың қарашасында ғана компания өкілдері шығынды өтеуге 7,5 миллиард доллар қарастырылды деп жар салған болатын. Бірақ әлемдегі мұнай бағасының төмендеуі мұндай кеңшілікке тұсау салып жатыр. Жұмсалатын қаржы көлемі компания активтерінен басым болу керек. Біз осындай ұстанымды басшылыққа алып, шығындарды қысқарту туралы шешім қабылдадық. Сонымен бірге біз баға көрсеткішін үнемі мұқият қадағалап отыратын боламыз. Қажет жағдайда дереу тиісті шаралар қабылдаймыз. Әлемдегі мұнай құны жоғары қарқынмен төмендеп барады. Қазірдің өзінде қара алтынның бір баррелі 45 долларға бағаланып отыр. Бұл соңғы 6 жылдағы ең төменгі көрсеткіш. Сарапшылардың алдағы күндерге жасаған болжамы көңілге ешқандай сенім ұялатпайды. Олардың айтуынша, мұндай кері құбылысқа мұнай нарығындағы өнімдердің шамадан тыс артуы әсер етуде. Ал экспорттаушы елдердің көбі өндіріс көлемін шектеуге ешқандай ниет байқатпай отыр. Бұл жағдайға Қытайдағы мұнайды тұтыну көлемінің өсуінен еш пайда жоқ. Көптеген адамдар мұнай бағасын төмендеудің салдары қандай болатын жете түсінбейді. Кейбірі бұл бағалардың жалпы төмендеуін әкеліп, оның соңы тұтыну үдерісін тездетеді десе, басқалар мұнай бағасын одан сайын құлдырауы әлемдік экономикаға кері әсерін тигізеді деп есептейді. Айта кетейік, Sanor Energy компаниясы Канаданың Альберта провинциясындағы мұнай қорын өндірумен айналысады. Оның үстіне бұл кен орындарын игеру жұмысы өте күрделі және үлкен қиындықтармен жүзеге асады. Мұндай ерекшеліктердің өзі қыруар қаржы салуды қажет етеді. Енді Канада бюджетінің бір бүйірін толтырып отырған осындай маңызды аймақтағы өндірісті қаржыландырудың қысқаруы бұл елдің экономикасына үлкен салмақ салып, тығырыққа тірегелі тұр. Жасұлан Аптықалық, Ернат Қашқанов, Әсет Толыбаев.